Қызылорда облысының барлық тынығы орындарында қауіпсіз жаз 2018 түсіндірме сабақтары өткізілді. Аймақтағы 9 лагерде демалатын балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету басты мақсат. Жалпы өңірдегі 1 мен 10 сынып аралығындағы 140500 баланың 97%-ын лагермен қамту көзделіп отыр. Қазіргі таңда тынығу сауықтыру нысандары оқушыларды қабылдауға соңғы әзірлікті жүргізді. Балғындарды демалту, білім беру, психотерапевтік және коммуникативті қызмет көрсететін 485 мектеп жанындағы лагерде өз жұмысын 1 маусымнан бастайды. Жетім және атана қамқорлығынсыз қалған және көп балалы отбасылардың балалары мұнай компаниялардың қолдауымен өзге облыстардағы оқу-сауықтыру орталықтарына жіберіледі. Қармақшының балдары енді қазір біз барлығы енді платный дейміз ғой, өз қаражаттарымен басқа да Қазақстанның лагерлеріне баратын болады. Сонымен қатар облыстардағы жақын арада орналасқан лагерлерде лагерлерге барып демалады. Сонымен қатар біз қазір қауіпсіздік шараларында өткіздік. Төтенше жағдайлар департаментімен біраз семинарлар лагерлердің қызметкерлеріне, директорлеріне семинарлар өткізілді. Сонымен қатар медициналық мәселелер бойынша да барлық директордың қызметкерлерін жинап біраз жұмыстар жасалынды.